Елорданың төл мерекесі Каспий теңізінде де тойланып жатыр. Дәл қазір Ақмаржан қала атты желкенді қайықтан жарыс басталады. Сайысқа Маңғыстау облыстық балалар мен жасөспірімдерге арналған желкенді спорт мектебінің ең үздік тәрбиеленушілері қатысуда. Қазір Ақтаудағы тілшіміз Гүлмира Әбішева жағалаудан тікелей байланыста. Гүлмира, сөз кезегі өзіңізде. Гүлмира. Рахмет, Ғани. Теңізден самал есіп тұр, күн шайдай ашық, ал көк айдында желкенді қайықтар ақ шағаладай қалықтап жүр. Міне осындай әсем табиғатты, әсем көріністі тамашалау үшін шаһардың үлкені бар, кішісі бар түгел осында жағалауға жиналып жатыр. Бүгін үздік спортшы атану үшін 10 мен 16 жас аралығындағы 15 бала бақ сынайтын болады. Барлығыда облыстық балалар мен жасөспірімдерге арналған желкенді спорт мектебінің оқушылары. Жалпы бұл спорт мектебі 1992 жылы құрылған болатын. Содан бері мыңдаған спортшыны тәрбиелеп шығарды. Бүгінде мұнда 300-ден астам маңғыстаулық балғын желкенді қайықты басқарудың қыр-сырын меңгеруде. Бүгін сол оқушылардың үздіктері өзара мықтыны анықтамақ. Олар бір адамдық шағын қайықпен сайысқа түседі. Жарыс ережесі мен оның ерекшеліктері туралы біз осы мектептің директоры Қанат Маңғыбаевта білсек. Қанат, бүгінгі мереке құтты болсын. Жалпы мынау желкенді қайық жарысының сәтті өтуіне осы ауа райы тікелей байланысты ма? Және де бүгінгі ойынның жарыстың ережесіне тоқталып кетсең. Ауа райы байланысты, жел тұрған сайын біздің спортшылар жақсы жарысады. Және бір шақырым жерде қазіргі кезде жарысып жатыр біздің спортшыларымыз. Жел күшеген сайын біздің спортшыларға өте жақсы болады. Мына желкенді спорт бойынша болғаннан кейін осы біздің спортшыларымыз қазіргі кезде Астана қаласында туған күніне болып жатқан жарысына сол жарыс өтіп жатыр соған. Қазіргі кезде біздің спортшыларымыз жарысуда. Сосын жел көтерілген сайын бір шақырым жерде қазір екі айналып сол бірінші келген кісі бірінші жеңімпаз болып аталады осы жарыста. Мына мектептің жалпы алдағы жоспарларына, мақсаттарына тоқталып кетсең. Мына алдымыздағы мектептің жоспарларын алдымызда осы айдың аяғында Қазақстан Республикасының чемпионаты болады. Қапшағай қаласындағы қазір осы Маңғыстау облысы құрамы болып соған дайындалып жатырық. Содан жеңімпаз болған балдарымыз қазан айындағы Катар чемпионатына бірінші орын жеңімпаздары соған реттеліп барамыз деп жатырмыз. Енді біз алдымыздағы жоспарымыз осы біздің Маңғыстау облысының бала жасөспірімдер спорт мектебінен 6 спортшы барады деп үміттеніп отырмыз өзіміз. Рахмет, Қанат, әңгімеңізге мереке тағы да құтты болсын. Желкенді қайық жарысының жеңімпаздары бірер сағаттан соң белгілі болады. Жас спортшылар бүгінгі жеңістерін Астананың туған күніне арнамақ. Елордамыздың мерекесіне орай менде өз тілегімді қосқым келеді. Астанамыз жылдан жылға көркейіп, айбаттана берсін деген тілегімді жеткізгім келеді. Ортақ мереке құтты болсын, отандастар. Ғани, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, келе қосылған Маңғыстау облысындағы меншік тілшіміз Гүлмира Әбішева болатын.